الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Ораза адам атадан бастап ең соңғы пайғамбар Хазіреті Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саламға дейінгі барша үмметке парыз етілген сансыз нығметі мен жанды тербейтін сауабы мол ерекше ғибадат. Ол жаратушы құлдарына деген айрықша мейірімнің белгісі ретінде Құран кәрімді түсіріп бір қатар құлшылықпен міндеттеген. Сондықтан қасиетті Рамазан айында ораза ұстау әрбір мұсылманның парызы. Бұл айда бір ай бойы ораза тұтуды Аллаһу тағала парыз етеді. Бұл біздің үмметке ғана парыз етілген ғибадат емес, бізден алдыңғы үмметтерге де Муса алейхиссаламның, Иса пайғамбардың үмметтеріне де ораза парыз етілген. Ол жөнінде Құран кәрімде Бақара сүресінің 183 аятында Аллаһу тағала айтады: «Я айюхаллазина аману кутиба алейкум сиямун кама кутиба алаллазина мин қабликум». Уа, иман келтіргендер, сіздерден алдыңғы үмметтерге парыз етілгендей сіздерге де ораза тұту парыз етілді. Міне осы аятпенен ораза тұту парыз болғаны білінеді. Аллах тағала өзінің қасиетті Құран кәрімінде айтқандай: «Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус-сиям кама кутиба алаллазина мин қабликум лаалакум таттақун». Ей иман келтіргендер, Рамазан айында ораза ұстау сендерге парыз болды, бұрынғыларға парыз болғандай деп. Яғни тек ораза ол тек біз мұсылмандарға емес, бізден бұрынғы діндерге де парыз болды. Сол сияқты бізге де Рамазан айында ораза ұстау парыз болды. Ораза жүректе Аллах тағалаға деген құлшылық сана сезімімізді оятып, тақуалыққа жетелейді. Ал тақуалық жаманнан жирендіріп, көркем мінезге бейімдейтін, ұлы нығметтерге шүкіршілік еттіріп, ақиқатқа бастайтын даңғыл жол. Және Рамазан айында Аллаһу тағала Құран-ы Кәрімде айтқан: «Аузу биллахи шайтанир раджим, шахру Рамазан аллази унзила фихил Құран». Рамазан айы, бұл айда Аллаһу тағала Құран түсірді. Аяттың жалғасында айтады: «Кім Рамазан айдың туғанын көрсе, ораза тұтсын». Міне ораза Рамазан айында ораза тұтуды Аллаһу тағала осы аятта парыз етеді. Және аяттан мәлім болғандай, Рамазан айында Құран түсірілген ай деді. Рамазан айының қасиеттілігі сол, Құран-ы Кәрім түсіріле бастаған ай. Демек, пайғамбарымызға саллаллаху алейхи ва саллям Құранның бірінші аяты осы Рамазан айында түсіріле бастаған. Ашхаду ан ла илаха илляллах. Рамазан адам баласын руханият нұрынан малындырып, күллі мұсылман баласын күнә атаулыдан сақтайтын қасиетті ай. Қасиетті ораза нәпсіңізге берік, сауабы ақыретте өзімізге серік болатын Аллах тағаланың жұмыр басты адамзат баласына жасаған ұлы тартуы. Осы ұлы сыйды ұлықтап, жаратқан иеге шексіз мақтау мен мадақ айтып шүкіршілік еткендер үшін ораза сауап пен берекенің алтын кілті екендігіне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзі куәлік еткен. Ораза ол араб тілінде ас-саум деген нені білдіреді. Яғни ас-саум. Ол дегеніміз, яғни сөзбен немесе бір тілден болатын бір іс-әрекеттерден тыйылу. Ораза дегеніміз ол рух тазалығы және де ол жан тазалығы. Яғни ораза ұстаған адам ол тек қана күндіз ішіп жеуден ғана тыйылу емес, ол тек ішіп жеуден ғана тыйылу емес, ол басқа да жаман іс-әрекеттерден тыйылу. Оразаны сол шынайы ораза тұтқан адам Алланың разылығы үшін шынайы жаңағы имандылығымен Алладан сауабын күтіп, өзін өзі жаңағыдай Алланың разылығы үшін таңнан кешке дейін ішуден жеуден тыйылып және де өзін өзі тәрбиелей білген адамды, адамның Аллах тағала шынайы күнәсін кешіріп жаңағы жәннатқа апарады деген мағынада хадис айтылып отыр. Қасиетті Рамазан айы Аллах тағаланың мейірімі ерекше нұр шашқан жәннат қақпалары айқара ашылғанда тозақ есіктері тарс жабылып желіккен нәпсінің құрығына іліндірмей қоймайтын әбілістің өзі кісенделетінін айтты. 11 ай бойы үлкенді кішілі күнәмен кірленген көңілді тұнып
нұрлығына лайланып, нұры кете бастаған рух пен жүректі тазартатын, мейірімі шексіз Аллах тағалаға жақындау үшін қарманып, көңіл төріне атой салған құл нәпсінің мойнына қыларқан салынатын шақ осы қасиетті Рамазан. Сүйікті елші оразаның мәні мен мағынасын көптеген хадистерінде айрықша атап өткен. Мәселе мына бір хадисіне былай делінген: Аллах тағала былай деп әмір етті: адам баласының әр амалы өзі үшін, ал ораза бұдан бөлек. Оның қарымын өзім ғана беремін. Өйткені ол ішіп жеуден, нәпсі қалауларынан мен үшін тиылады. Ораза ұстаушының екі қуанышты сәті бар. Біреуі ауыз ашар сәті, ал екіншісі Аллах тағалаға қауышқан сәті. Оразаның теңдессіз құлшылық екендігі жайлы Әбу Үмәмі, Алла одан разы болсын, былай дейді: пайғамбарымыздан жақсы бір амал сұрадым. Ол маған: ораза ұста, өйткені оған тең келер құлшылық жоқ, деді. Мен екі-үш рет қайталап сұрасам да, ораза ұста, өйткені оған тең келер құлшылық жоқ деген жауабынан еш танбады. Рамазан айында Лейлатул Қадр кеші бар, түні бар. Қадр түні. Осы Қадр түні жаңағы хадисте айтылғандай, Құран-ы Кәрим пайғамбарымызға түсірілген Құран-ы Кәрим Лаухул Махфуздан бірінші аспанға түсірілген түн Лейлатул Қадр түні. Лейлатул Қадр түні қай түні деген кезде пайғамбарымыздан риуаят етіледі. Айша анамыз жеткізген хадисте былай дейді: пайғамбар алейхиссалату уассалам айтқан екен: тахарру Лейлатул Қадри фил витри мин авахири шахр, деген. Лейлатул Қадр түнін Рамазан айының соңғы 10 күнінің тақ түндерінен іздеңіздер, деген. Қадыр түні түндердің ең қайырлысы. Өйткені хадисте айлардың қайырлысы Рамазан, түндердің қайырлысы Қадыр түні, күндердің қайырлысы жұма күні екені айтылған. Бұл түнді негізінен Рамазан айының соңғы 10 күнінде тақ санан іздеу керек. Көпшілік ғалымдардың ортақ шешімімен Қадыр түні Рамазан айының 27-ші түні болып белгіленген. Ғұламалардың көп бір ауыздан келіскен несі осы хадистерден, көп риуаят етілген хадистерден келгені 26-шы Рамазанның 26-шы күнінен 27-іне қараған түні. Яғни біз тақ түндерді түндерден ізде деді ғой пайғамбар алейхиссалату уассалам. Яғни демек 26-шы Рамазаннан 27-ші Рамазанға қараған түні Лейлатул Қадр деп ғұламалардың ізденісінен осындай бір пікір туылған. Көбінесе осыны айтқан жаңағы. Осы түнде мұсылмандар не қылған? Келіскен бұны жаңағы. Бірақ ақырғы 10 күнде Қадыр түні не қылдыңдар дейді, іздегендер дейді. Жұмада бір сағат бар дейді, ол сағатта дұға қабыл болады дейді. Жұманың бір сағатын бүкіл жұманың 24 сағатына не қойды? Алла жасырып қойды. Өйткені жұманың қадірін білсін деп. Сол сияқты Қадыр түнінде Рамазанның ақырғы 10 күнін біреуіне қойды. Сондықтан біз үміт қыламыз осы иншалла Қадыр түнінде бүгін деп иншалла осы күндердің бәріміз тақсандарында Аллаға не құлшылықпен өткізуіміз керек. Бүкіл Мақка болсын, Мадина болсын, бүкіл әлемде осы 26-сынан 27-сіне қара күніне алады. Осы күні